Мамандық бойынша жұмыс істесек мемлекетіміз жақсаратын еді дегенге мен келіспеймін Шахмырза. Неге? Мен өз басыма ұстаздықты бітіргенмін, ағылшын тілі, түрік тілі мұғалімімін. Бірақ мен де мысалға дәл шырайлым сияқты ұстаздық етуге менің бір шыдамдығым жетпейтін сияқты көрінеді. Мен бір керемет жақсы ұстаз бола аламын деген сенім жоқ менде. Ондай сенім болмаса, қайтем мен барып біреудің баласын травмировать етіп, мысалға, психологиясын, психикасын. Сондықтан әуе кемесінде ұштым 8 жыл бойы. Қазір осындамын, журналист болмасам да. Бірақ жұмысымды журналистерден кем атқарып жатырмын деп ойламаймын. Былай ғой, Камила, тележүргізушілікті журналистікке жатқызу дұрыс емес. Мысалы, тележүргізуші журналист болуға болу шарт емес. Өйткені жүргізу мәнері, бұл мысалы театр актері болып та жүргізуші бола аласың. Егер шоу бағдарламаның жүргізушісі болсаң, бірақ ол бағдарламаны дайындау журналистен тарапынан болу керек. Яғни осылай жіктеу керек. Және менің айтып отырғаным жаңағы ондай емес. Елестетші мысалы, Қазақстан Республикасы ұстаздарды дайындау үшін жылына 50 миллиард теңге бөлді делік. Ол 50 миллиард теңгені болашаққа сеніп бөлді. Яғни мен қазір бөлем, және менің қолымда 40 мың ұстазым болады ауыл-ауылдарға тарататын. Деген үмітпен береді. Осы ақша бөлінді, 40 мың ұстаз сабақ алды, және оның ішінде 4-еуі ұстаздық етіп атыр деген кезде ақша ауаға кетті деген сөз. Ол рас, ол рас. Негізі шынымды айтсам, уақытты артқа айналдыратын болса, онда мен расымен де жаңағы ұстаздықты оқымас едім. Жай ғана ағылшынды универде 4 жыл бойы емес, кәдімгідей бір жылдың ішінде, тіпті жарты жылдың ішінде үйреніп алуға болады. 4 жылымды кетірмес едім оған. Сондықтан, иә, бұны ойлану керек. Және мысалы, сүйген мамандығыңды оқысаң, мемлекет кәдімгідей жақсаратын еді деп ойлаймын. Өйткені әр мамандықтың иесі, фанаты өз жұмысын атқарса, сонда ерекше нәтижелер болады деп ойлаймын. Осы Нұрбол, сен кім болуды армандап ең кішкентай кезіңде? Мен кішкентай кезімде солдат болуды армандайтынмын. Солдат болды. Солдат болды, военный адам болды. Қандай оқуды бітірді? Электрикті бітірді. Электрикті. Неге әскери оқу емес? Бізде жағдай соған келді. Мен сол мамандыққа оқу. Қайтадан дәл осы тақырып. Жарайды, Нұрболдың әңгімесін кеңірек тарқату үшін ортаға шақырайық. Келе ғой. Жоқ, бұрынғыға қарағанда кәдімгідей ашылып жатыр. Кәдімгідей ашылып жатыр. Және екі мамандықты атады да, мысалы, әскери жолды қусам ба деп армандағанмын, және электрикті оқыдым деп. Әскери оқуға кәдімгі шынымен де гранттар өте көп, тіпті стипендиялары да жоғары. Олар өздері іздеп жүріп кәдімгі оқыңдаршы бізге деп кәдімгі нетіп жүр. Іздеп жүр сондай адамдар. Яғни оқиын десең, мүмкіндік бар. Ал электрик деген мамандық бойынша жұмыс істейсің бе сен? Жоқ. Мәссаған, мен өткен жолы электриктердің табатын ақшасына қарап, мәссаған дегенсің ғой. Жүргізушілікті тастап, мен электрик болсам ба? Шақырза. Керісінше емес пе? Наоборот, электрикті шақырады олар. Стипендия береміз, ал военныйда анау адам оқи алмайды негізінде. Оқу жайын айтып отырмын. Оқу жайлы. Жоқ, негізі оқу орындары бар кәдімгі келіңдер. Жоқ, әрине медкомиссиядан өткізеді ғой. Өтсе ғана қабылдайды. Бірақ негізі сонымен оқуға тапсырғайын деген негізі. Мен сосын өзім әскерге барғаннан кейін енді кішкене жауапкершілігі өте жоғары болғаннан кейін оның мен көтер алмаймын дедім ба? Жоқ, енді мысал ретінде көбіне көп сен алыс жақта боласың да, отбасың. Иә, отан мүддесі үшін ел аралағанда тұрған не бар? Жоқ. Ода емес қой, просто андай ғой. Сестрам, қарындасым деген сияқты. Сол себеппен де и кішкене қастарында болайыншы дегенде отбасылық мәселесі. Бұл да бар, бұл да бар. Бұл да бір фактор, кейде арманыңнан отбасың үшін бас тартатын жағдайлар да болып қалуы мүмкін. Бірақ біздің бағдарлама таныстық жайлы, таныстығы қалай өрбіп жатыр екен, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Алыстамыз.
Ya, jakın arada toy bolup kalı ıhtimaldığı abdem bar, hürmetli körermen. Jakın arada tıptı. Kimnin toy eken birazdan giyin aytarımız. Belkim bugün emez, belkim erten 100% kepildik bolgan kezde aytarımız. Bırak, jigitler demek hali kezdeserimiz degen söz. Jakın arada. Köp rahmet kelgenderge, koşemet pen şıxarıp salayık. Jaksılıkta jüzdesek, mikrofonlar da alıp kalayın. Mına jakka, mına jakka. Нурбол жалғыз сұрап қалды я ортада. Кәдімгі күтіп отқан сияқты. Әрин күтіп отырм. Нурбол, не болды бір кімді күтіп отқаныңды ұмытып қалған сияқты. Таңғалдым ғой. Жоқ, ондай емес. Онда шақыр. Ахмет. Кім ба? Ахмет. Келші десіш. Ben Nurbol, ben şakır degen kezde anladı. Ahniyet, ahniyet degen. Ütübe biz, ahniyet, gel de bir kışkın siz. Ahniyet, gel. Şakırganın özü, şakırgan koyu alasın mı? Yok, sünem ınğaysızdan o, kobalcı, uyalı. Bırak en adam şakırgan demes koyun da. Kişkende uyal atın yeri var, uyalmaydın yeri var. Jöndür, ne deyip şakırasın degen mi? Kala erkelet etin yedin, ah niyet taj. Elisteş, otbası boldıңдар, bu senin süyükті jarın. Endi erkelet esin koyun da. Ah niyet, ah niyet deyip jürmesin o. Appağım deysin be. Asılım. Erke bulanğa onağan sıyaqtı, jınağı. Asılım. Asılım. Sonday sözler var mı? Sonday sözler boladı qoy. Endi sonday erkeletken sözmen şaqırsaң болатын еді қой. Ая. Ахмет қалайсың? Жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Бізде бәрі керемет. Көңіл күйіңіз жақсы ма? Нұрбол мен кездесулер қалай? Бір әңгіме күтіп отырмыз екеулеріңізден, не? Бастаңыз. Жалпы бізде кездесу болған жоқ осы уақытқа дейін. Басталды. Неге деген артынан логикалық сұрақ болады. Себебі қыз Таразда болды. Туысқандарына. Онда қайтадан алып аламыз. Бірақ Ақниет оған келіспейді. Мен Таразда 1-2 күн ғана болдым. Onda kayıttan aytsan. Kayıttan. Басталды. Можно мен сұрайын? Әрине. Нұрболдың өзінің жеке шаруалары, мен де жеке шаруаларым болғандықтан біз бір нақты уақытты келісіп жасай алмадық. Бірақ алдағы уақытта кездесулер өте көп болады. Деп бізге емес, Нұрболға айтсаңшы. Иә, Нұрболға айту керек пе? Не знаю. Жоқ, қыздың көзі Ақнұрға түсіп, Ақнұрға айтып отыр да, бір кездесулер көп болады деп. Жоқ, әлде Ақнұр кездесулерге кедергі болып жүр ме? Жоқ. Адам. Жоқ, онда кімнің кедергі жоқ онда? Жоқ, ешқандай да еш нәрсе жоқ. Маған қарап болады дегенде мен бір қызған дем керек пе деп ойлап отырмын да. Жоқ, нормально. А, сіз айтып қойдың ба? Ah, yes, kolay oyun da aytın narsa joq, normal. Ya, endi baxtlısızlar, ne aytam men başqa? Rahmet. Joq, endi qızın küdügi orındı qoy, belki oylagan çıxar misal. Men 2 şaq gün Tarazda boldım, jigit jalpı waqtım joq, waqtım joq dep siltavr atıp jatır. Studiyada kadimgi kezinde misal tanıstıq toqtadı au dep attegen ay qalıp qalğan içinde Aqnur otur, belki sol kedergi bolıp atır ma dep oylagan çıxar. Менің Әділжаным бар ғой, Шақмырза. Әділжаның бар екендігін енді қыз баласына оны түсіндіре алмайсың. Бірақ ойлағаны орында әрине, мен қызғанғаның дұрыс. Қызғанғаның дұрыс дейсің. Иә, кішкене орынды ғой, бәрібір екеумізде кішкене отношение андай бір таныстық болды ғой, сезім болды. Негізі қызғанғаны орынды. Логикаға сәйкес келеді. Просто енді маған қарап айтпай қойсаңыз болады, себебі менің үміткерім бар ғой. Менде уже сезім ашылуы мүмкін скоро деп. Сезім. Сезім болғанда енді саған емес тұр бол. Сезім болғанда енді екеумізде де сезім болған жоқ қой мысалы. Енді сен Ақнұр үшін жауап берме. Жоқ, сезім болды деп айтып отыр да. Бастағандай ғой. Жоқ, Нұрбол, менде болды сезім. Сенде болған жоқ. Соны айтам мен, жақпырды осы жерде мен кіруім керек срочно. Мысалға Нұрболды айтам да, өте андай
Мен қатты айтқаным емес, жап мұрының астынан сөйлейсің да енді, мың-мың етіп. Бірақ дегенмен де кезінде мысалға Маликада жылап қалды сен дегенде, Ақнұрда жылап қалды сен дегенде, кәдімгідей қыздардың сезімін аша білетін жігіттердің қатарындасың, бірақ Малика Нұрбол деп жылаған жоқ. Малика Рахмасам деп жылады десе. Нұрбол деген жоқ ол. Жылады, бірақ Нұрбол. Бір емес, екі қызды кішкене сезімін ашып жылатқаннан кейін қазір енді мен қызбен таныса алатын жігітті көз алдымда көріп отырған жоқпын деп айтқым келетті. Мүмкін сыртта сен басқандайсың да, ішке келгенде қысыласың ба? Кімнен қысыласың, неден қысыласың деген сұрақ жалпы болды. Қыздың қасында қысылмау керек қой, қыздың қасында жігіт деген жұлқынып тұру керек негізінде мен ойымша. Мен сөйлесем бола ма? Болады. Нұрбол мен жанында өзін ашық ұстайды, еркін ұстайды. Мен көремін ғой. Келіскен кезде көрдім, что менің жанымда еркін сөйлей алады, өзін жайлы еркін айта алады. И сол еркін әңгіме кезінде қандай еркін әңгіме? Ақпарат жеткізді сізге, қандай дүниелер білдіңіз? Кішкентай кезі туралы айттық. Жоқ, нені армандаған туралы айттық. Маған бақытты кездер ғана ұнайды, адамның айтып жатқан кезде ше. Андай, қайғы, мұң дегенді айтқан ұнамайды. Себебі оны жан жарасын тырнап бұл керек емес. Менде дежавю болып отыр. Мен дәл осы әңгімені өткен жолы сіздер шыққанда естіген едім. Бір жаңа келесі серия деген сияқты. Енді алдағы уақытта Нұрбол және де менің де идеяммен бірге басқа бір күшті кездесулер ұйымдастыратын боламыз. Солай ма? Қазір енді мен өзімдікін айта кетейін. Иә, айтсын өзімдікін. Нұрбол кәдімгі тұтқында осы жаңағы тұтқындағы, бірақ оны айта алмайтын бір адам сияқты кәдімгі деп отыр ғой. Негізі халықаралық бір белгілі бар, бүйтіп көрсетсең, демек маған көмек қажет деген сөз. Жоқ, ол қандай ғой, қалай айтсам болады. Оны енді қызға айта алмадым мен өзім. Қысылдым да ол енді өте ыңғайсыз жағдай. Оны біреулер түсінеді, кей адамдар түсінеді, кей адамдар түсінбейді. Қызға айта алмаған өнше бір ыңғайсыз жағдай бар, оны кейбіреулер түсінеді, кейбіреулер түсінбейді. Не? Ары қарай. И және де ол әрине менің анама байланысты, сол анама байланысты, сол апет соған қайтып келдік сол темаға. Ахмет мені мамамды пышақтаған адамның қызына ұқсайды екен. Ұқсайды. Тұра тұрш, қалай Ақниет сенің жездеңнің, сенің бөліңе ұқсайды бір сөзбен? Сенің бөліңе ұқсайды. Ұқсайды, иә. Не сосын мен одан қысылам, мен одан емес, жек көрінішім емес та, просто қалай айтсам болады. Бұрынғы менің ойлағаным, мысалы ретінде болады ғой анамды. Кек алам, кекшіл деген мен, вот соның бәрін ойлағаным, бәрі мен қазір көзіме қайтып оралады да мен өзіме. Ақниетті көрген кезде ма? Ақниетті көрген кезде мен қалайша олай істейін дедім, қандай ондай ой маған неғып келді деген сияқты. Сен оны Ақниетке айтып бардың ба? Жоқ, оны мен Ақниетке айта алмадым. Ол просто ыңғайсыз болады ау деген ой. Нұрбол, сен алдап отқан сияқтысың. Сенің экс қызыңа ұқсайды, экс девушкаңа. Қалай бывшаясына ұқсайды? Да, ал енді не дейсің? Жоқ, олай емес ол. Нұрбол, сен өйтіп сылтау айтпаса, қыз ұнамаса ұнамады деп айт. Сен бұрынғы қызыңа ұқсайтыны рас. Бірақ сен жездегінің қызы деп өтірік сен сылтауратып жатқан. Бұрынғы қызыңды Ақнұр көрген ғой. Мен көрдім, мен айттым ғой, бұрынғы қызыңа ұқсайды. Бұл қыз саған ұнауы мүмкін дедім. Нұрболға айттым, сөйлесіп көріңдер. Жоқ, Ақнұр енді мынандай үлкен мәселедеп өтірік айтады деп ойламаймын. Ұнаса ұнамайды деп айтады, бірақ та Нұрболдың басын ешкім кесіп алмайды ғой. Бірақ сондай ауыр тақырыпқа алып келеді деп ойламаймын. Шындығын айтып отқан сияқты. Мен сөйлейінші. Жалпы Нұрбол қандай шешімге келсе де, мен оны ересек адамша адекватты түрде қабылдаймын. Ол менің өзінің жалпы самооценкама кері әсерін тигізбейді. Қандай жауап болса да, мен жақсы қабылдаймын. Оған психологиялық, моральна дайындалып келдім. Дұрыс, дұрыс. Мен де бұл айтқым келеді, Алнұрға бұл жерде. Бұл жерде Нұрбол өзінің таңдауын жаңағы ұнамайды или ұнайды деп айта алатын ер азаматтың бірі негізінде. Алнұр өзіңе де айтқан болатын да ол жағын ескеретін болсақ. Ал бұл жерде Нұрбол жаңағы өзінің бір бұрын болған жаңағы кек аламын деген ойы болады ау, бір өкініш болады ау, өз бірақ кек алған жоқ та бұл жерде бір жақсы жері. Сонда жаңағы Ақниетті көрген сайын бұрынғы жаңағы өткен өмірі кек аламын деген ойы естен түскен сайын ол қызға бата алмайтын сияқты, таныса алмайтын сияқты. Сол себепті ол өзінің ішін айтып отыр негізі. Бұл жерде ешқандай да сылтау емес. Жоқ, мен мысал ретінде бүйтіп. Бірақ енді Ақнұр айтып отыр ғой, бұрынғы қызы да тура сондай еді дейді. Негізі олай емес. Білесіздер, мен қалай көңіл бөлемін қыз балаларға, мысал ретінде өздеріңіз де көріңіздер, бәрі осы жерде болған.
именно осы ақниетке келген кезде білмеймін мен де сондай бір тежеулер болды ішімде шыны керек шынын айтайын кездесулер болмады бізде мысалы ретінде мен де ұйымдастыруға болады кездесуде болатын күндерде болды именно сол себепті де ұйымдастырамын бата алмадым білмеймін менің еткен бүкіл өткен өмірім бәрі анандай өткен нелерім бәрі темаларым бәрі есіме түседі мысалы ретінде мен мысалы ретінде қаншама қиындықтар болды мен мысалы ретінде айттым ғой моральный адам мен қиналдым әскерге кетіп қалдым деген сияқтышы сөйтіп мен әпкем тоқтау қойды ғой мысалы ретінде сондай анандай жаман жолға түсіп кетейін деген кезде и әпкеме рахмет айтамын әлі күнге дейін просто вот соның бәрі маған енді қалай айтсам болады ауыр да и сол себеппен де мен кішкене суықтау болдым бұл қызға бірақ бұл ешқандай қисынға сыймайтын әңгіме ғой логикаға сыймайды ғой менің анамды өлтірген адамның екі аяғы болып еді жоқ оны емес демек менің болашақ жарымның екі аяғы болмау керек деген сияқты дүние ғой кек алу просто мен ол қызға сол адамның қызына жоспарлаған едім негізінде бөлең иә вот сол себепті де мен бата алмаймын вот соны сен бөлеңнен кек қайтарғың келді ма иә сондай арам ой болды менде қанға қан деген сияқты ол енді ол айтып берші айтып берген дейді маған айтып берген болатын ол кезде жаңағы жездесі сотқа шақырып бұл кіре алады 18-де болды ғой бұл сотқа қатыса алады екен представитель болғанмын и сотқа кірген кезде бұл өзі жаңа кек аламын сол жерде жаңа жездемді жездесін ше жаңа өлтіремін деп ойлаған екен енді сотта жаңа адамдар болғаннан кейін бұл ұстай алмай қалдым деп айтады да жаңағыдай адамдар болды полиция қызметкерлері болды мен оған қолым жете алмай қалды дейді и сөйтіп ол адам сотталып кетті потом қатты жаңағыдай ызадан не істерімді білмей уже енді ол менің анамды өлтіргеннен кейін мен де сол кекті оның қызы арқылы алғым келді деген сияқты айтқан болатын негізгі жоспар құрдым кәдімгідей осылай потом соңында соны сестрам тоқтатып қалды мен деген сияқты айтқан болатын кекті қалай қайтару жоспарың бар ну қалай менің анамның жанын алды менде дәл солайынан жанын алу иә вот сондай не болды менде арам ой и сол арам ойым қазіргі күнге дейін мен мысалы ақниетті көрген кезде сол арам ойым қазір мені әлі күнге дейін мазалайды неге мен олай ойладым неге мен сондай дәрежеге дейін ойладым деген сияқты ше егер мен әпкем тоқтатпаған кезде мен оны істер ме едім деген сияқты вот сондай не бар да мысалы менің өзімде сен кәдімгідей соны ойладың ба ойладым иә шыны керек қой енді әр адамда болады ғой мысалы ретінде ол мысалы ретінде кішкентай кезімізден бастап бізге сүйеу болған адамнан айырған адамнан ну менде енді сондай кішкентай болма өзі де жас болдым и қазір енді оны өсе келе түсіндім ғой мысалы ретінде біреуден кек алып ештеңеге жетпейсің дегенді қазір енді мен неме жетіп жатыр жетті ғой мысалы ретінде әпкем арқасында вот ал если мен ну и сондай қазір енді солай өзгердім ғой ал егер де мен сол кішкентай сол жас кезімде мен сөйтіп қателік істеуге может әпкем тоқтатпаған кезде мен оны істейтін едім егер мен әпкем және ол қызға ақниет ұқсайды дейсің ұқсайды сырт келбеті сырт келбеті және ақниеттің не жазығы бар не жазығы бар емес ол жерде жазық емес қой просто мен ашыла алмадым да қалай ол жерде қалай түсіндірсем болады сізге мен просто ақниетке не айта алмаймын мен просто бұрынғы нелерім бәрі есіме түседі да мен ойластырған жаман анандай пиғылдарым бәрі есіме түседі бірақ ол жүзеге аспады жүзеге аспады бірақ та енді көрген сайын мен қалай ғана мен осылай істейін дедім ну ашумен ақымақ өзімді мысалы ретінде жазғырамын да мен не үшін жүзеге аспады жазғырамын ол жүзеге аспаса да енді мен оны қанша дегенмен ойластырдым өткен шақта ашумен ызамен кек қайтарғың келді содан кейін ақылды адамдар ақылын жеткізе алды сен өзгердің сен бұл кезеңнен қателіксіз өттің ештеңе жасамай бәрібір есіме түседі ол мен деп ойлаймын негізінде мынандай ғой нұрбол жаңағы қызбен өзің бөлеңмен яғни қазір араласасыңдар ма негізі жоқ араласпайсыңдар иә демек содан түйіп отырмын да мен қазір ұқсатып отырсың ғой енді ақниетке қараған сайын бәлкім сол оқиғалар сол моменттер есіңе түседі сол үшін сен таныстық тоқтатқың келіп отыр оны түсіндік мен сөйтіп түсініп отырмын енді ол өткен нәрсе әрине қателіксіз өттің керемет бірақ бәрібір де ар жағында бір травма дейді ғой қалып қалады деп өзім ойлап отырмын негізі сол жағынан
Бирок мен жанагы планды, жоспарды түшүнбөйдүм. Бул кыз мисалы, я сен жанагы жоспарлаган сенин бөлөң. Я ол сенин анаңдын жанын алган адамдын кызы. Сону мен катар ол сенин кадимги анаңдын сиңлисинин жок, апкесинин де кызы. Дұрыс қой. Ну енді ол кезде мен жас болдым мен. Және ол сенің де қаның. Ол кезде яғни сен қызын тартып алатын болсаң, тек қана әкесінен емес, анасынан да тартып аласың. Ол кісі қалай қарайды? Жас кезінде мен де. Яғни елестетші мысалы, бір келіншек өмірінде сіңілісінен де, қызынан да айырылады. Күйеуін де түрмеге отырғызады. Ол кезде мен де ондай ой болған жоқ. Кейіннен келе маған ол жетті ғой мысалы. Ал оған дейін менде ондай ой болған жоқ та, менде басты мақсат кек қайтару болды, сол болды менде ең басты. Ол кезде адам ештеңе ойламайды. Ал мысалы, былай ойламадым ба мысалы, менің анам, менде оған менің қолымнан өзінің жиенінің қайтыс болғанын қалар ма еді? Ол кезде ондай ештеңе ойлаған жоқпын. Одан кейін, кейіннен келе бастап уже мен өзгердім и кек алудың дұрыс емес екенін шештім. И сонымен әрине оған да әпкем септігі тиді. Ойлануы ма? Жоқ, ол Шах мырза қалай айтса болады, ол кезде оның просто көкірегінде ойының барлығында только кек қайтару болды, шайтан улап тұрды да ойын. Ол кезде жанандай мына кісі былай ойлап қала ма деген ой келмеді ода. Потому что мен бұл чувствоны білем Шах мырза. Ода только ой, только істейді. Қандай мый жақсы істейді, но қалай, қандай жолда осыдан кек қайтарсам деген жақтан істейді болды. А оны вот сол жерде просто сол шайтанын кетерген сол сестрасы болып тұр ғой ол жерде ше. Ол содан кейін барып ойланды, ол қазірде не. Просто мынандай ғой Шах мырза, бір жолмен жүресің да, сол қатты поворотта сен бұрын бір қатты авария болдың. Потом болашақта сол жолдан өткен сайын сол авария болған жерің есіңе түседі да, сол типа осы жерде мен бұрын авария болған едім деген сияқты. Тура сол сияқты да бода енді именно солға өте өте жақсы мысал келтірдің. Иә, типа мен үшін мысалы бұндай фактор Қапшағай тас жолы. Иә, вот сол Қапшағай тас жолы. Мысалы бұл тас жолы болмаса бәлкім менің тағдырым, өмірім басқаша болар ма еді деп талай ойларға мен де кете аламын. Бірақ мен мысалы кішкентай кезімнен нағашыларымның қолында Талдықорғанда, қолында емес, әр жаз сайын Талдықорғанға апарып сайтын нағашыларымның кәдімгі қолында, өйткені бөлелерімен бірге жаңағы жазды өткізсін деп. Және біз Қапшағай тас жолынан үнемі жүріп өтетінбіз. Және мен не құрлым жиі жүріп өтсем, сол құрлым ол жаңағы ой алшақтайтын сияқты. Ұмытылады даже, біраз уақыттан ұмытылып кетеді. Иә, және ол бір қалыпты бір тас жолға айналады. Содан кейін сен түсінесің, тас жолда емес мәселе, мәселе басқада. Иә. Бірақ енді қарашы, қазір мысалы Нұрболдың айтып отырғаны, Алматы қаласында бір өте жаман жағдай болып еді, сол себепті мен Алматы деген сөзді естіген кезде өмір сүре алмай қалам деген сияқты сөзді айтып отыр. Жоқ, жоқ, ондай емес. Қалай айтса болады? Сізде ол бір рет өткен кезде бір рет айтасың, екі рет уже уақыт өте келе сіз оны ұмытып кетесіз шынымен де. Вот просто кімде Нұрболдака бірінші сол болып тұр, түсініңіз болады. Жоқ, ақниетті көрген кезде сол күндер еске түседі. Бірақ бұны жеңу керек қой. Мәселе ақниетте емес қой, мәселе сенде қой. Демек, ақниетті көрген кезде бұл ойлар туындамау үшін ішіңнен жеңу керек. Бөлеңе барып кешірім сұрау керек бәлкім. Солай жеңу керек шығар бұны деп ойлаймын. Қазір жарнамадан кейін жалғастырамыз. Кәдімгідей қорқынышты сырлармен бөлісіп отыр. Анамды өлтірген адамның қызына ұқсайды ақниет, сондықтан мен ақниетпен қарым-қатынас жасай алмайтын сияқтымын деп жатыр. Бірақ енді бұл да бір травма ғой, және бұны кәдімгідей психологқа барып бұл мәселені шешуге тырысып. Шешу керек, иә. Қашқаннан не пайда? Мысалы қара, алғашқы қадам менің ойымша сол бөлеңнен қашпай, керісінше сол кездесіп, сөйтіп ашық әңгімелесу. Сенесің бе? Мен соншалықты сол кезде күйзелісте болдым, менде тіпті осындай ойлар болды. Және мен қазір сол ойлар болғаны үшін өзімді кінәлаймын, және сенің алдында кінәлімін деп сезінемін. Сен ол жайлы білмейсің, иә, әпкем, басқа кісілер әсер етті, ол ойлардан алшақтадым. Бірақ сол кезде сол ойлар болды, және
бұл кешірім сұрау сен үшін емес, мен үшін қажет деп мысалы айтсаң болады ғой. Оны мен жіберет деген ойда емес. Ол дәл сол қадам бірден жібермейді. Келсем. Бірақ жіберуге бір қадам жақындайсың да. Сен де қараш қазір Нұрбол, екі таңдау бар. Белгілі бір психологиялық травма, өткен шақ, өмір бойы сенің болашағыңа әсер ететіндей қылу, белгілі бір тақырыптардан қашу, белгілі бір дүниелерден қашқақтау, немесе жаныңа ашшы тиетін дүниемен қарсыласып, шешіп, жоқ қылып, содан кейін еркін өмір сүру. Қайсысы дұрыс? Қарама қарсы жүріп, жоқ қылып, еркін өмір сүру. Демек, Демек, бәлкім Алланың өзі саған ақ ниетті ұқсатып, осылай алып келіп отырған жоқ. Демек, елестетші мысалы, бөлеңмен кездесесің, айтасың, ақ ниетпен жаңағы романтикалық кездесулерді ұйымдастырып, ақ ниеттен түрін емес жанын тануға тырысып, кәдімгі жаны ұнаса, елестетші мысалы, сен бөлеге құсайтын адамға бір сезімдер пайда болады. Яғни, жек көретін адамыңа, құсайтын бір адамға сезімдер пайда болады. Демек, бұл сипат уже 50-50 болады. Уже ертең бөлеңе айтасың, сен менің сүйіктіме құсайсың. Жоқ, әлде менің қателік? Жоқ, енді сіздің айтатқаныңыз дұрыс қой, бірақ орында мен былай менде мынандай ой бар да, мысалы, сен балалық шағында сондай психологиялық травма алдың да, жарақат. Ей, Ақниетті сен сол қызға ұқсайды дейсің да. Ей, ортада бір конфликт шыққан кезде сол есіне түсіп, Ақниетке зиян тиіп кетуі мүмкін деп өз ойлап отырады. Сосын Ақниет, саған бір сұрақ бар. Енді ойлашы, сен қасыңда танысып жүрген жігіт, бұрын мен сол бір қызға сен ұқсатамын, ол қыздың мен жанын алғым деген кезде қандай күйде боласың, қандай халде боласың негізінде? Мысалы, сен қазір шынымен қандай халдесің? Ол мысалы қазір айтып отыр, иә, сен менің бөлеме ұқсайсың, ал мен оны өлтіргім келген. Мен оны адвокатты нормально қабылдадым, жақсы қабылдадым. Себебі адамда психикалық, соққы болған кезде, оны психологтың көмегімен, арнайы мамандардың көмегімен жан жарасын емдеуге болады. Жалпы ол менің басымнан өткен, мен психологтармен жұмыс жасаған, және де оның көмегі болды, көмегі тиді. Өткен өмірді алдыңғы эфирде де айтып өттім ғой. Өткен өмірді қазбалап, оны еске алып, қайғырудың қажеті жоқ. Тек болашаққа алдыға мақсат қойып, тек сонымен ғана өмір сүру керек та. Өткен шақтың тек қана бақытты сәттерін ғана еске алып, қуанып қана еске алу керек. Демек, сізде қашқақтау жолын таңдадыңыз? Менде қашқақтау жоқ. Мен барлығын жақсы қабылдадым. Менің ойымша, мысалы, психолог таныстарым бар, және олардың мысалы методикасы керісінше, адам неден қашат, сонымен қарсыластыру, және мысалы белгілі бір дүниені айтуға жасқанатын болса, сол дүниені еркін айтпағанша жұмыс істеу. Да. Яғни бұл психотерапия ішімдікке салынған адамдардың арасында да жүргізіледі ғой. Және мысалы алкоголизмге тап болған адамдардың ең бірінші сипаттамасы, олар алкоголизмге тап болғанын мойындамайды. Ешбір алкоголик, мен алкоголикпен деп айтпайды. Және психологтардың жұмыс дегенінің нәтижесінде ортақ топқа жиналған кезде олар өздерін есімдерімен таныстырады. Менің есімім мынандай, мен алкоголикпін деп. Яғни соны мойындаудан бастайды да, мойындаған кезде сен мәселенің бар екендігін мойындап, сол мәселемен шешу, күресу жолына түскеніңнің белгісі бұл. Яғни психологтардың жұмысы сол. Ал сіздің мысалы айтып отырғаныңыз, жамандарды ұмыт, мүлдем еске алма, тек қана жақсы. Бірақ бұл да бір, қалай айтсам болады, бір өтірік әлем ғой бұл, яғни. Өмірде ашшысы да, тұшшысы да бәрі болады ғой. Яғни жамандарын ұмытып таста, тек қана жақсылықтарын еске ал деген дүние жамандарын қабылдағанда ғана мүмкін. Яғни, я, бұл мәселе менде болды, я, менің адам қолынан қаза тапты, я, менде осындай ашу болды, я, мен оның қызын өлтіргім келді, я, мен бұны мойындайым, я, және мен оны жасаған жоқпын, бірақ бұны мен жұмыс істегім келеді деп. Сіз неге психологтың көмегіне жүгіндіңіз? Қандай жағдайдың салдарынан? Мен оны ашу айта алмайын. Өйткені әлі ауырады, е? Жоқ. Мен оны эфирде айтпаймын.
Ал жалпы былай эфир емес, жалпы адамның көзінше айта аласыз ба? Әрине айта аламын. Айта аласыз, ашық. Мен Нұрболға айта аламын, жеке. Әлі айтпадыңыз. Егер қызық болса ғана, егер өзі сұрап, сөйлескіміз келген уақытта, бірақ өзім өткен өмірімде мынандай болды, мынандай болды деп, оның артық миына информация бергім келмейді. А қалай таниды ол сізді? Бізде кездесу болмай жүр ғой. Жоқ, болған күннің өзінде. Болған күннің өзінде айтамын не. Болған күннің өзінде айтамын. Енді мен айтпағым Нұрболда. Осындай жағдайлар болып жатыр екен. Ең соңғы шешімді, білмеймін енді бұл соңғы ма, соңғы емес па, ол Нұрболдың алдағы уақытта психологиялық өзгеруіне байланысты. Көмекке жүгіну керек дейсің. Көмекке жүгіну керек, және де мен әрқашан қандай жағдай болмасын қолдаймын. Бұл маңызды сөздер. Жақ мұрза айтсақ болады ма? Жалпы бұл жерде мынандай мәселе болып тұр да, Нұрбол. Рахмет. Кеше жалпы бұл жағдай туралы айттың. Жеке сөйлестік қой, жаңа Еркебұлан бар еді. Кек алу жоспарларын барлығын нақты түсіндірдің. Хорошо, что айтамда Құдай сақтап қалып, әпкең біліп, алдын ала алып қойды. Ай, егер де осы жағдай орын алған кезде ол баланың не кінәсі бар да деген сұрақ келеді. Өйткені сонда балалар ата-ана үшін жауап беру керек пе деген мәселе туындап тұр. Кенже сен түсініп отырсың ба? Ол кезде ол баланың кінәсін ойлайтын, ол ода ой болған жоқ деймін. Түсініп отырсың ба? Мысалы мен қараңызшы, бәріңіз айтып отырсыздар, психологқа бар, бүйт сүйт деп. Мен кеше мысалы Нұрболдың өзіне де айттым, брат дедім, ондай саған ештеңе өз-өзіңмен күресіп жаңдай барып та керек емес. Просто ол адамдар кешір и все. Даже ертең анаңды өлтірген адам дашысында просто кешір болды. Ертең даже оны өмірде көрген кезде де, как біреуді көргенде бір таныс адам, таныс емес вообще бір. Айтылады мысалы бір таныс емес адамды көрсең, незнакомый вот солай көргенде жүре берсең болды. Жоқ. Сен іштей, жоқ, өзің жүрегіңмен кешірсең болды. Ол кезде онда сен ешқандай кекте қайтару или там біреуге злой істеген онда ештеңе болмайды. Сен просто іштей өзің кешірсең болды. Өзің, иә, Нұрбол әуелі өзін өзі кешіру керек. Және қазір біздің редакторлық алқа Ақниетті алғашқы рет Нұрбол көргендегі әсерін қайтадан қиып қарап алыпты. Шынымен де бұл дүние алғашқы әсер көп жаңағы сипаттама береді деп ойлаймын бұл жағдайға. Шынымен де алғашқы көрген кезде бір тырысып қалу болды ма, қорқыныш болды ма, таңғалу болды ма, бірге көрсек болады. Бұл жерде шынымен де бір терең ойға түгіліп кеткені көрініп тұр. Нұрбол, дәл осы сәтте мысалы шымылдық ашылды, ақ ниетті көрдің. Не сездің? Қандай сезімің? Бір көзіме сразу елестетті андайш. Типа мен сол істі істеп жатқан кезім уже маған сондай болып көрінді уже. Яғни ақ ниетті көрдің және қорқыныш сезімі сенде пайда болды. Ақ ниеттен емес, өзіңнің ойларыңнан қорқыныш. Мен оны істеп атқандай болып уже сондай болып көрінді да маған. Мен айтсам болады ма? Бағанадан бері айтып жатырсыздар ғой, осы ситуациялар болып жатыр. Рахмет, Мадина. Кенже, 4-ші маусым алға. Кімге бердіңіздер сөзді? Саған бердім сөзді. Мен абылай сөйлей беремін. 4-ші маусым алға, иә, жасай беремін. Мадина, саған бердім деймін сөзді. Абылай өзі қысылып отыр. Айта бер, мен ренжіп қалмаш. Бағана ситуациялар болып жатыр осы жерде, айтып жатыр ғой. Мен ол нәрсені есіме көрген кезде үміткерді есіме түсірдім де, және де мен сол істеп атқан нәрселер көз алдыма елесіп, мен өкіндім деп жатыр да. Бұл жерде менің ойымша өкініш емес, сол нәрсені неге істемедім деген нәрсе. Соны істеп атқаның және де мына қызды көрген сайын сол нәрсеге бір ой, сондай ой қайта-қайта келе беретін сияқты саған. Сен қазір алдап тұрсың. Кейбір сұрақтарға дұрыс жауап бере алмайсың да, неге оны енді ойлайсың ол деген өтіп кеткен нәрсе емес па деген кезде білмеймін, білмеймін дейсің да. Сені сол нәрсені неге істемедім? Вот осындай соған ұқсас қыз келіп тұр. Сен бұл қызбен мысалы қыз бен жігіттің арасында ұрыстар көп болады. Сондай кезде мысалы қол көтерулер болады, жын келу болады. Сондай кезде сен сол елестету арқылы бір жының келіп кететін сияқты. Сен әлі бұл нәрсені психологически басыңнан жібермегенсің да. И сен әлі де ішіңде бар сияқты өкпе істегің келіп тұрған сияқты. Сен өкінбедің әлі ол нәрсеге, менің ойымша. Жалпы жынданып көзіңнен көрініп тұр ғой андай а деген сияқты шы қайттан бір қараш Мадина бар шығар, бірақ ода бар болып тұр, бірақ бұған менің ойымша наоборот берілген сынақ сияқты. Өйткені Ақниет мысалы келіп отыр, соған ұқсаттырып отырсың, иә. Мүмкін сен Ақниет арқылы кешірім жасау керек шығарсың, сол травманың барлығын қайта
қайта жою керек шығарсың мүмкін деген ой келіп тұр маған. Сендер аналарыңнан айырылсаңдаршы, менің басына ондай өтсе, мен де тура сен секілді қалде отырушы едім. Және де сен мына жерде эмоцияңды ұстап қалғанда мен қатты таңғалып тұрмын. Мен бірден айтатын едім және де жасырмайтын едім. Сені мен түсінем, басында менің сондай жағдай болса, менің сен істеген нәрсені мен де мүмкін істермедім деп ойлаймын. Және де бір сұрақ қойғым келіп тұр да, Құдай сақтасын, я. Bir sorak koyum gibi durum. Mesela ömürde adamlar birbirine köp oksay beredi. Türü oksamasa da söyleyen sözü, bir sol kede bolad, dejavil bolad. Bir yerde söyleu mäneri. Söyleu mäneri, bir ortada oturgan kafe mesela, sonun ötüp baratkan janı, solardın bärlığı sağan asir ete mi jalpı? Oyunda äli de bar mı? Bir жолдан кетип баратсың. Бірінші кездесті. Олардың үйіне ұқсас үй деген сияқты. Мадина көрді ба, өзінің ішің сияқты, сенің ішің қара болып тұр ғой, осындай ойлар ойлайсың да. Дәл сол сияқты сен Нұрбол неге олай ойлайсың? Нұрбол саған кәдімгі ағынан жарылып айтып жатыр да. А сен жаңа өзің де айтып отырсың, мен мысалы солай болсам істейтін едім. Өзінің ішің қара, и солай ойлайсың айналаңды. Жоқ, мына жерде мен ой қосайын. Жаңылхан, мен саған жауап бермеймін, сені жеңу мүмкін емес. Шын айтам. Мен айтсам. Сен жеңу мүмкін емес. Абылай сөйлесінші өтініш. Иә. Рахмет Шах Мырза, 4-ші маусым, Жаннұр, рахмет. Негізі, мысалы алайықшы, қарашы Нұрбол, өзіңде мысалы идеальный адам емессің ғой, ертең қателік жасайсың, дұрыс па? Қателік жасайсың, сол қателігіңді сенің балаңнан біреу, о, жаңа қастандық жасайды да саған, сол сен соған келтіріп тұрсың ғой, ол дұрыс қой олай, демек. Сенің қателігіңді сенің балаң көреді. Саған да жасайды да сенің балаңа. Яғни сенің қателігіңнің жауабын біреу балаңнан келіп сұраса, әділетті ме дейді? Жоқ, әрине. Ну, енді ол кезде менде қалай айтсам болады, ол кезде көз байлаушылық болды енді бір. Көзім байланып қалды, ашудан бұндай ойларға келе алмадым, түсінбедім. Бала болдым. Дұрыс емес екендігін қазір түсінем, бірақ ол сәтте мен оны ойлай алмадым деп тұр ғой. Ол кезде ойламадым, вообще ондай ой болған жоқ, ол қалай айтсам болады енді бір азғыру болады ғой іште. Ол сенен типа сенің жақыныңды алды, сен де одан жақынын ал деген сияқты болды. Сондай бір нелер болды. Алдында Абылай да айтып еді ғой, мен саған тәнтімін деп ше. Басына түскен кезде ғана түсінеді да адам оны, басына түспей оны пока түсінбейді. Ол адам басын, а біреу жақынын жоғалтса, от сол кезде адам қолынан алса ол, сен де ойлайсың, осындай ойларға сен де кетесің. Жоқ, 100% ол. Қалыпты нәрсе. Жалпы мен сенің жасында болсам, мен де ол нәрсе кетер едім, және де мен өз анамды жоғалтсам, мен Құдай сақтасын, бірақ мен ондай нәрсе болады, менде ашу болады, мен өмірімнің тіпті соңына шейін сондай ашу болуы мүмкін, мен ойымша да сен орныңа өз орныңды қойып тұр қазір. Просто мидан әлі жібермегенсің, жүрегің әлі де қанжылайды, ауырады. Тура саған қарата, мен саған тәнтімін деді, Абылай да айтты. Мен де болсам бірдеңе істер едім деген сияқты. Сонда Абылайдың да көңілі қара болып тұр ма? Жоқ, мына жерде қараңды емес, өзіңді ақтамай ақ қойшы, Мадина. Мен айтайыншы кенже, пожалуйста. Сен қазір травмасының бәрін бетіне басып айтып жатсың да? Бетіне баспай, наоборот, ары қарай не істеу керек? Психологқа бару керек па? Ары қарай қалай? Шешу жолын іздейсің. Шешу жолын мен айтайыншы. Жоқ, мына жерде мен Нұрболға айтқым келіп отыр. Сіздер өздеріңді мына жақта Мадина да өз-өзін ақтап алып жатыр. Жоқ, сенің қарындасың бар қазір. Ол бала кезде ойлаған нәрсең ғой, бірақ қазір сен оны жеңуің керек. Қандай нәрсе болмасын, сен де уже сен қарындасыңа әке сияқты боласың уже сен. Сенің болашағың бар, сенің де бала болу керек, Құдай қаласа. Үйге келесің. Одан шамасы сені ашпа. Бөлінген қатты ұқсамайды ғой. Сен болашағың көру керек, болашағың көру керек. Сен сәтті құру үшін қолынан барын, қолынан келгеннің барын жасау керек деп ойлаймын. Қазір Нұрбол мен Ақниеттің таныстығы жалғаса ма, жоқ па деген сұрақ қойылады. Менің ойымша егер жоқ, осы жерден тоқтайды, өйткені ескі елестер қайтып келеді Ақниетке қараған сайын десе, Нұрболдың бұл мәселесі әлі бірнеше жылға созылады және шешілуі екі талай. Жоқ, жалғасады, мен осымен күресіп, бұны жеңіп шығам десе, демек Нұрбол өмірінің жаңа бір парақшасын бастаған сияқты боп елестейді маған. Сізгеш, жарнамадан кейін нақты жауабын білеміз. Нұрбол мен Ақниеттің арасында 6 маусымдық тарихымызда болмаған бір мәселе болып жатыр. Менің бөлеме ұқсайды, ал мен ол бөлемді кәдімгі өлтіргім келген еді, кек қайтару мақсатында деген сияқты тақырыпта. Бұл жерде Еркебұлан
жарнама бойынша сенен рұқсат сұрады. Және бұл жоспар қандай болғанын айтып берсем бола ма деп сұрап отыр. Айтып берсің бе? А? Жоқ дейді Ерке. Жоқ, просто былай ғой. Негізі өзін айту бойынша былай да Шахмырза. Тура сол. Жоқ, жоспар дегенде қалай ол оны айтатын түгде жоқ, брат, оны ұялатын да түгде жоқ. Тура сол моментте уже жандай жоспар бойынша өлтіруге бара жатқан моментте не сол кезде солай барайын деген бол. Вот тура сол күні барайын деп атқан кезде, бұл жуынайын деп атқан кезде жаңа сестрасы байқап қалған соткасынан. Вот мен болған айтам да, оның өзі может сенің арғы өмірдегі анаң может солай бір періште ретінде жіберіп тұр может. Типа тот момент именно сол кезде сен анаң құтқарып қалды осы жолдан, что анаң сенің қалаған жоқ бұл тірлігіңді. И поэтому может мысалы жақсы жаққа ойла деп жатырмын да, түсіндің ба? Егер анаң сол жерде сен анаң құтқарып қалды деп ойлаймын, арғы өмірде болса да сол жолдан сені шынымен де тура айтпесе сол жасайын деп жатқан моментте қалай сол сестраң көріп байқап қалды, оғанға дейін байқамай жүрген сестраң дейді. Ой жерде тыңдаңдаршы, мен оның бәрін жібергемін негізі. Ұмыттым оны бәрін. Просто менде бірінші рез осындай ситуация қайталанып тұр. Ұқсас адам көрдім бірінші рез ол менде. И поэтому ол осындай менде кішкене андай болып қалды да, бір реакция басқаша болды. Вот сол себепті ол басқаша қалай айтсам ол. Дұрыс, дұрыс, жоқ сол айтып отырмын ғой, бағана. Бірінші рез менде қайталанып тұр да, ондай жағдай өмірімде мен осы уақытқа дейін ондай адам маған кездеспеген. Вот бірінші рез мен осы ақниет келіп тұр болды. Нұрбол, қандай кепіл бар алдағы уақытта кездеспейтіне сонда? Тағы да бір кездесіп қалса сенде фобия бола ма сол кезде? Алдағы уақытта кездесетін шығар мүмкін. Мысалы, құсастық, бөлінген құсастық адамдар. Не, орынсыз сұрақ қой, абылай кездесетін шығар деген сияқты. Негізі, Нұрланның Нұрболдың басында травма, и оған қарама-қарсы жүр деп біз айтып жатырық та, бірақ ол уже бастады сол жолды, ол айтпас еді бізге осыны. Егер ол проблема болса, ол ішіне тынып, жағына таныс тоқтатып, бірақ ішіне қап қалушы еді та, бірақ ол бөлісіп айтқанның өзі үлкен шақ болып отыр Нұрлан үшін. Бізден ұялмай бүкіл Ербол үшін. Қойшы сен жатастырып жатсың. Нұрбол әлі бота ашып айтып жатқан жоқ қой, себебі ол қазір ашып айтатын болса, Нұрбол өзі де айтқан маған. Жалпы туған туыстары бар, содан әлі де қысыласың ғой, сол себепті айта алмай отырсың ба? Не себепті оны іштей жарып, әлде уақыт керек пе әлде саған айту үшін? Қазір мен араласпаймын. Ну енді одан да көріп отқан үлкен кісілер бар мысалы ретінде үйдің. Олар шошып отқан шығар дейсің. Олар шошып отыр. Мысалы ретінде ондай ой болған сала, мысалы ретінде біреудің ақниет. Нұрбол мына жақта тергеушінің алдында отырған жоқ қой ешқандай. Айтқысы келсе айтады, айтқысы келмесе жан жарасын ашып оны тырнап қайтадан есіне түсірудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Менің жеке ойым. Жоқ, мен наяда айтқым келгені негізі мен бұны неғып айтып отырмын ашықсыз. Өйткені мен қазір ақниеттің өзіне мен негізі сондай нені қойым келген еді да. Сен менімен жалғастырғың келе ма менің мен осындай істедім мен қазір, бірақ ол менде жоқ. Мен Құдайға шүкір, мен шүкіршілік етемін, мен сөйтіп өстіп тоқтағаным үшін мен соны ақниетке қойым келеді. Сен менімен жалғастырғың келе ма? Мен мысалы ретінде ашық айттым мен ақниеттің өзін. Бір жағынан ол дұрыс. Мысалы қазір Нұрбол айтып отыр, ақниет мен кезінде ашу үстінде бөлемді өлтіргім келген, жоспарым да бар болған, соңғы сәтте Алла сақтап қалды, періштелер қақты, анамның ниеті шығар, мен бұның бәрін қабылдаймын, бірақ сен сол кісіге өте қатты ұқсайсың. Және менде үлкен толғаныстар болып жатыр бұл мәселеде. Және сен соны біл. Сен бұны қалай қабылдадың? Қалыпты. Ондай-ондай болыпты. Ештеңе етпейді. Менің саған деген ниетіме, ынтама ол ешқалай әсер етпейді. Дейсің ба? Иә. Тек бір шартпен. Нұрбол алдағы уақытта соның барлығын ұмытатындай психологпен дальше жұмыс жасаған қалаймын. Жоқ, мен мысалы ретінде айтып отырмын. Бәрін жаптым там. Психолог, психолог емес ол. Жақсы. Мен просто сенің қарашы, мен сені просто ашығын білгеніңді қаладым и сол себепті ғана айтып отырмын мен саған. Бәлкім психолог емес, сіз көмектесесіз ғой сол алдындағы кейіпкер. Сол кейіпкерді сіз басқа жағынан көзіне жақсы ретінде жанында көбірек болып деген сияқты, сіздің де көбеңіз қажет керек сияқты. Жоқ, оның бәрін мен жібердім мысалы ретінде. Мен вот армияда болдым мен мысалы ретінде, үйдегілерден алыста болдым мен мысалы ретінде. Армияда болған кезде үйім жоқ. Нұрлан, неге бөле бересің? И мен отбасымнан алыста болдым вот армияда болған кезде. Алыста болдым да отбасымнан. И вот сол кезде мен
түсіндім отбасының қадірін, қадір қасиетін. Вот мен сол кезде уже жібердім да онышы, чтоб мен кек алмайын бол. Мен біреудің өзімнің немі үшін, оның істей, әкесінің істегені үшін мен оның қызынан не үшін кек алам? Вот сол ойды ойладым. Әрине жаңа сіз жаңа дұрыс сұрақ қойдыңыз. Жаңа сұрақ қойып кеттіңіз ғой. Сенің анаң осындай не болған кезде, анаң тірі болған кезде саған осындай тәрбие беретін бе еді? Жоқ, әрине кім қандай ана қалайды өзінің баласына қаншер болған мүмкін емес ондай. Вот мен соның бәрін ойлап, одан кейін мен уже оны жапқан. И просто менде бірінші ситуация осы Ахметпен ғана болып тұр, маған кеп мені көргенім осы Ахмет болды ұқсас. И сонымен сол есіме түсіп кетті да ана. И просто өзіме айтып қояйын, просто өзіне айта салайын деген мені менде осындай не болды. Қиын сәт болды мен осындай. И соны сен біліп оған қалай қарайсың деген сияқты мен оны өзіне сұрағым келді да мысалы негізі. Бірақ Ахмет саған шарт қойып отыр. Ну ен оған не үшін психолог оған ол үшін сен екі шарт Нұрбол қаласа Нұрбол жасайды, Нұрбол қаламаса жарайды. Онда былай түйіндейікші әңгімені. Сіз естуіңіз керек әңгімені естідіңіз. Иә. Нұрболмен танысқыңыз келе ме ары қарай? Иә. Иә. Нұрбол, жаңа ғана жарнамаға кетерде мен бір сөз айтып кеттім. Иә, қазір егер сол ұқсайды екенсің бөлеме, есіме жаман ойлар түседі, сол себепті тоқтайды десең, демек бұл дүние, бұл жара, бұл жазылмайды әуелі. Әуелі бұл жара жазылмайды. Бірақ бұл жара кәдімгі беті де жабылмады деген сөз. Бұл жараның егер таныстық тоқтаса, мен солай қабылдайым. Жоқ. Егер жалғасса, демек сен ол жараның бетін жабуға кәдімгі бет алғаныңды көремін. Деп ойлаймын, бұл менің ойым. Сен өзіңнің жеке шешіміңдей. Жоқ, мен Шахер мырза, мен не үшін бұл қызға сұрақты қойып отырмын? Бұл немен жалғастырғысы келе ма? Ол может келем деді. Ол келет деді. И мен сол үшін өзіне таңдауды қойып отырмын ғой. Егер де мен вот менде ол мен жалғастырғым келеді. Сол себепті де мен өзіне сұра несін беріп отырмын. Менде мысалы ретінде осындай жағдай болды, сен қалай қарайсың оған деп. Төртінші рет түсіндіргенде дұрыс түсінгенмін оны негізі. Бесінші рет түсіндірудің қажеті жоқ. Ақниет жалғастырғым келеді дейді. Сен ше? Әрине жалғастырғым келеді. Болды, керемет. Ендеше ашық әңгіме болды деп ойлаймын. Кездесу орын алсын өтініш. Және осындай ашық әңгімелерді бір-бірлеріңнің екеуінің араларында талқылауға қорықпаңдар, жасқанбаңдар деп кеңес беремін. Өйткені байқадың ба Нұрбол, мәселе тек қана сенде емес. Ақ ниет те белгілі бір жағдайлардың салдарынан психологтардың көмегіне жүгінген. Қандай жағдай? Ел алдында жауап бермеуіне қарсы емеспін. Өйткені бәлкім ол құпия ақпарат шығар, бірақ саған айтуға дайынмын дейді. Кездесу барысында бір сұрап көр, айтам екен жоқ па? Байқап көрейік. Шығарып салайық. Иә, жаңаға айтқанымдай, Нұрбол таныстықты жалғастырса, демек бұл жараның бетін жабуға бет алды.